toprağı bu. Мына шараның маңызы өте зор. Бұл шараның маңызын біз енді өзіміз осы шараны ұйымдастырып атқаннан кейін бір жағынан бір сондай бір үлкен емес деп немесе бір көп адам жиналып атқан жоқ деп үйтіп санауға болмайды. Өйткені де мынау әр бір үлкен бастаманың басы бір кішкентай қадамнан басталады, ниеттен басталады. Бізде Құран-ы Кәрімде де айтады ғой, жаңа Алла Тағала айтады. Егер бірде бір адам маған бір қадам маған қарай жасайтын болса, мен оған екі қадам жасаймын дейді. Егер екі қадам жасайтын болса, мен оған жүгірем дейді оған қарай. Алла Тағала айтады. Сондықтан бізде ең біріншіден Алланың разылығы үшін жасап отырмыз бұны. Бір жаман нәрсе жасап отқан жоқпыз, бір жаман мемлекетке немесе басқа бір неге нұқсан келтіретін нәрсе жасап отқан жоқпыз. Жоқ, бәріміздің айтып жатқанымыз ол біздің отанымыз, біздің еліміз, біздің елдің қауіпсіздігі, біздің елдің ары қарай көркеюі. Соның бәрін ең біріншіден соны мақсат етіп отырмыз. Бірақ мынау өзі болар істің басына жақсы келер қасына деген ғой. Сол үшін де мынау бір елімізге болатын істі көрсететіндей мынау тіркелмеген елтірегі партиясы менен тәжіге оған ардагерлерінің қоғамдық бірлестігі бүгін кішігірім дегенмен де бұл үлкен сапарға ақ жолмен, ақ ниетпен, ақ пейілмен мынау мұсылмандар елдігінің أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم мына бүгінгі қадамымыз Алла Тағала оңынан қылсын. Мына Алла үшін әуелі, екінші мына Қазақстанымыздың түркітілдес халықтардың бірлігінің ынтымағын аясындағы жасап жатқан сапарымыз оңынан болсын. Алла Тағала ниетімізге қарай сол Тұран одағы құрылып, бүкіл түрік тілдес елдердің бәрі басы бірігіп үлкен күшке айналу нәсіп етсін. Мына бәріміз сол еліміздің болашағын істеп жатырық. Алла Тағала еліміздің болашағын мәңгілікке дейін, қияметке дейін сондай егеменді, мықты, әл ауқатты мемлекет қылу нәсіп етсін. Алла сақтасын, өзіміз аман болайық, денсаулығымыз мықты болсын, бәріміз аман болайық. Сол сондықтан осындай автопробег істеп жатырмыз. Бәріміз аман болайық. المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العليم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уважаемые ветераны, уважаемые граждане Казахстана, сегодня в целях активизации совершенствования военно-патриотического воспитания молодежи в духе нового казахстанского патриотизма, поднятия роли вооруженных сил Республики Казахстан, имиджа защитника Отечества, а также в целях проведения исторических параллелей и продвижения инициативы главы государства по сближению тюркских стран, взаимному сотрудничеству между ветеранскими организациями. Мы сегодня проводим наш международный автопробег по маршруту город Астана, столица нашего государства, город Кустанай, город Актобе, город Урал, город Атырау, город Актау. Далее двигаемся по Каспию на пароме в сторону Азербайджанской республики, город Баку. Далее Иран, Нахичеванская автономная республика в составе Азербайджана и Турция, город Анкара, Стамбул. Сегодня мы хотим наши данные акции, нашим автопробегом показать всему тюркскому миру, всему тюркскому народу о том, что необходимо сближаться не только в масштабе страны, но и ветеранских организаций. Все ветераны должны сегодня Туркменистан, Узбекистан, Кыргызстан, Азербайджан, Турция, Казахстан. Все должны быть в одном едином тюркском союзе. Мы говорим о Туране, мы говорим о будущем военном союзе, военном блоке Туран, по примеру НАТО. Сегодня вы видите, ни одна страна в мире не может обеспечить свою безопасность, и только безопасность служит это именно сближение всех народов по национальному, по религиозному, по нашим тюркским корням. Поэтому, вы знаете, тому пример есть глобальная антирическая коалиция стран мусульманского мира, которую возглавляет Саудовская Аравия, которая в 2015 году создали такую, в которую вошли в начале 34 мусульманских государства, далее вошли 42 мусульманских государства. Он был создан во имя Аллаха и на основании шариатских предписаний, в которые вошли Турция, вошли Катар, Кувейт, Иордания и многие другие государства. Поэтому, уважаемые друзья, сегодня мы хотим посетить наши братские страны, Азербайджан, где хотим соответственно сделать возложение венков и цветов на аллею шахидов, наших героев тюркского мира, тюркского народа, которые сражались за свою независимость, за свою территориальную целостность. Мы посетим страны Турция, где будем встречаться с посольствами, где будем встречаться и с генеральным секретарем Организации тюркских государств Багатом Амреевым, с нашими уважаемыми ахсақалами. Наша задача – это сблизиться, максимально взаимодействовать в плане всестороннего нашего ветеранского сотрудничества. В ходе наших посещений этих стран будут подписаны меморандумы между ветеранскими организациями в Азербайджане, а также в Турции. Этот вопрос мы сегодня отрабатываем, поэтому во имя Аллаха, всемилости и милосердного, бисмиллахи рахману рахим, иншаллах, Аллаху Акбар, эта акция, это автопробег впервые проводится в Казахстане, нашим Республиканским союзом ветеранов, участников боевых действий на ТЖК афганской границы и военных конфликтов, а также незарегистрированной партии ЕЛДРГ, которую возглавляет Нуржан Альтаев. Сегодня огромное спасибо хочу выразить Министерству обороны, Министерству иностранных дел Республики Казахстан, посольствам Азербайджана, Турции, Казахстане, а также посольствам Казахстана в Турции и в Азербайджане. Наши братья нас ждут. Это мечта всех наших воинов, всех наших ветеранов,
всего нашего Казахстана, всех наших тюркских братьев сблизиться и все делать. Бәріміз үшін өте жоғары. Өйткені біз қазір көріп жатырмыз, дүние жүзінде не болып жатқан мынау геосаяси мәселелер өте күрделі болып жатыр. Қазір күтпеген жерлерде соғыс ашылып, күтпеген жерлерде бір мемлекеттер екінші мемлекеттерге жаулап алу мақсатымен олардың территориясына кіріп жатыр, өздерінің әскерлерін кіргізіп жатыр. Енді осындай уақытта біз Қазақстан екі үлкен алып мемлекеттің ортасында тұрмыз. Бір жағынан Қытай, бір жағынан Ресей. Басқа да біз қазір көріп жатырмыз. Орталық Азияда да, Украинада да не болып жатқанын. Сондықтан біз түркі халықтары әр қашанда бір-бірімізді қолдап, әр қашанда бір-біріміз үшін тұрып, әр қашанда бірге болуымыз керек. Сондықтан мынау бүгін осы Тәжік-ауған соғысының қақтығысының ардагерлерінің одағы Мұрат Мұхамеджанов бастап жатқан мынау үлкен іс-шара өте маңызы зор. Өйткені біз әр қашанда осыны айтып жүруіміз керек. Түркі елдері әр қашанда бірге болу керек. Неге? Өйткені біріншіден тіліміз бір, дініміз бір, діліміз бір, қанымыз бір. Әр қашанда осы түркі елдері, Қазақстан, Түркия, Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжан біздің байрақтарымыз ешқашан құламау керек. Біздің байрақтарымыз әр қашанда жоғары болу керек. Бәрі осы мемлекеттер қосылатын болса, бұл 200 миллионнан астам халқы бар үлкен одақ болады. Бұндай одақ 200 миллионнан астам, ешкімнен қорқудың қажеті жоқ. Өйткені өздеріңіз білесіздер, Ресейдің өзінде 140 миллион халқы бар. 200 миллион түркі халықтары бар. Сондықтан біз бәріміз бір жұдырықтай жұмылуымыз керек. Соған көбірек мынау барлығымыз ниет жасап, соған қарай жұмыс жасауымыз керек. Сондықтан бүгін осы мынау Тәжік-ауған қақтығысының ардагерлері осы мәселені көтеріп, осы мәселені жалау қылып көтеріп, енді бүгін үлкен автопробег басталайын деп жатыр. Міне, Қазақстанның ішінен басталып, бір қатар қалаларға барып, одан кейін ары қарай Әзербайжан, Әзербайжан арқылы Иран территориясынан, Ираннан ары қарай Түркияға барып, Түркияда көптеген сол жерде тағы да кездесулер жоспарланып отыр. Әзербайжанда Қарабақ соғысында біздің қазақ батырлар да сол жерде соғысып, сол жерде қайтыс болған, сол жерде шахид болған, солардың басына барып ертең Құран оқылатын болады сол жерге барғаннан кейін. Сол жерде осы Әзербайжанның осындай ардагерлер, әскерилер организацияларымен сол жерде меморандумға қол қойылатын болады. Біз қарым қатынастарымызды қайтадан нығайта беруіміз керек ары қарай. Ертең Түркияда да сондай кездесулер болады үлкен. Мен ойлаймын, егер де бір, енді одан Алла сақтасын, егер Қазақстанға біреу сондай бір басқыншылық жасайтын болса, біреу осында келетін болса, ертең біздің артымызда тұратын ол түркі халықтары. Ол Түркия, ол Әзербайжан, ол Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменистан, басқа да түркі қаны бар елдер. Сондықтан біз бәріміз бірге болуымыз керек. Әр қашанда жан жақты осы ардагерлер организациялар, әскери организациялар, жастар, саяси партиялар барлығымыз бірігуіміз керек. Соған уақыт келді. Соны бүгін енді осы бастаманы бастап жатқанына мен біріншіден Мұрат Мұхамеджановқа үлкен алғысымды білдіргім келеді. Алла разы болсын сізге, Маке, осы үлкен бастаманы бастап, үлкен іс-шараны бастап атқаныңызға. Енді мен ойлаймын, бұл іс-шараның артынан басқа да көптеген іс-шаралар әлі іске асады. Сондықтан енді мынау іс-шара барлығымызға берекелі болсын, барлық елдерімізге берекелі болсын. Мен ойлаймын, ары қарай Туран одағы құрылуына осы бір үлкен себеп болады деп. Рахмет сіздерге.
Следующее слово хотел бы дать нашему заместителю Республиканского союза ветеранов боевых действий на Таджик-Афганской границе Руслану Арипжан. Ассаламу алейкум, қазақ елі, құрметті ардагер мырзалар, және де бүгінгі іс-шараға қатысушы қонақтар. Бүгін Аллаһтың қалауымен біз Қазақстанның тұңғыш ардагерлері тәжіған ұрыс қимылдарының қоғамдық бірлестігі Мұрат Мұхамметжанов бастаған бір топ ардагерлер Қазақ елінен осы Елордадан апта шеруді жүректеп отырған ниеттеміз. Алла қолдаса басқа мемлекеттерге Әзербайжанға, Иран мемлекетіне, Турция мемлекетіне жол сапар апта шерумен жүріп бара жатырмыз. Мұндағы ниетіміз Қазақстанның қарулы күштерінің мына ардагерлері Біз бос жатпай мына қазіргі кезеңдегі қысылтаяң уақытта бір мемлекетті жалап отқан кезде өзіміздің шекарамызды қорғанысымызды ойлап алдын ала мына түркі одақтас ұйымына өзіміздің үлесімізді қосайық ардагерлер болып ол жерде елшілермен ардагерлермен ұйымдастырып кездесу жасасақ деген ниеттеміз. Иә, бұл біздің етенгі ұрпағымызға, отанымызға тек жақсы нәтижелер әкеледі деп ойлаймын. Қазақстанның тұңғыш ардагерлері Тәжік-Ауған шекарасы және де Таулы Қарабақта болған және де Сирияда болған қазақ бітімгерлері арамызда бар. Жолымыз ақ болсын, мақсатымыз айқын болсын, жол сәттілік тілеймін. Рахмет. Следующее слово предоставляется заместителю Республиканского союза ветеранов боевых действий на Таджик-Афганской границе Нурбулат Айган. Ассаламу алейкум. Бүгінгі шара келген қонақтарға барлықтарыңызға рахмет. Құрметті ардагерлер бастауы менен осы бірінші егемендік алғаннан кейін бірінші Тәжік-Ауған шекарасына әскери борышын атқару қатысқан ардагерлер республикалық қоғамдық бірлестігі Мұрат Мұхамметжанов мырза бастауы менен ел тірегі партиясының төрағасы Нұржан Әлтаев мырзаның қолдауы менен қатысуы менен үлкен жолға сапарға шығайық деп отырмыз. Бұл автошерудің маңыздысы өте үлкен. Ардагерлер түрік тілдес мемлекеттердің ардагерлері кездесу, әртүрлі келісім шарт өткізу, содан кейін тәжірибемізбен алмасу. Бүгін күндегі біздің қойылып атқан мақсатымыз құр бұрынғы кезімізде келе жатқан СССР кезіндегі ғана әскери тәжірибе емес. Бүгін күндегі президентіміз айтқанда жаңа Қазақстан, жаңа бағыт. Біз түркі тілдес мемлекеттер, тағы да Европа жақтағы мемлекеттердің тәжірибесімен алмасу. Біздің әскери мамандарды бір-бірінен тәжірибе алмасу. Сондай бағыт. Түркі тілдес мемлекеттер жақындасу. Тығыз қарым-қатынаста болу. Біздің әскери азаматтардың өздерінің көз бағыттарын нығайту, елдің қауіпсіздігін күшейту. Біздің бағытымыз өте үлкен, келе жатқан жастарға бұл үлкен үлгі болады. Жастар көру керек, бірінші тұңғыш ардагерлері егеменді Қазақстанның түркі тілдес халықтарды достастыру, сондай мақсатпен бағытқа шығып барамыз. Жолымыз ақ болсын. Алла сәтін салып, аман есен оралуыңызға тілеймін. Рахмет.
Следующее слово хотел предоставить нашему председателю филиала Республиканского общественного объединения «Союз ветеранов, участников боевых действий на Таджико-Афганской границе и военных конфликтов» Булату Распаеву, нашему председателю. Ассаламу алейкум, құрметті ардагерлер, қала қонақтары. Бүгінгі ұлттық тарихи музейде болып жатқан іс-шараға қош келдіңіздер. Бұл іс-шара автопробегіміз маңыздылығын айта кетсем, бұл өте тарихи жағынан қарасақ, түркі елдес елдердің, мұсылман елдердің ардагерлерін біріктіру болып есептеледі. Соған бұл теманы қозғағанымызға бір жыл болған жоқ, сондықтан айтарым, осыдан 2 жылдан бері бастап айтылып келе жатыр. Енді жоғарыда бәрі де айтып өтті. Жалғыз Әзербайжан, Турция елдерінің ардагерлерімен меморандумға қол қойып, солардың жаңағы тәжірибелерімен алмасу жастарды патриоттыққа тәрбиелеу жағынан өте үлкен маңызды сондай іс-шара болайын деп тұр. Тағы да айтарым, әрқашан осылай ел тірегі партиясымен бірге Нұржан Әлтаевпен осындай ақылдаса келе осындай бүгін автошеруді бастағалы тұрмыз. Жолымыз ақ болсын. Басқа қалаларда да бізді осындай іс-шаралармен күтіп жатыр жігіттер. Сондықтан ардагерлер одағына істеп жатқан істері тек қана еліміз үшін деп ойлаймын. Сондықтан ардагерлер алға. Следующий план у нас такой. Сейчас вот зайдем в музей. У нас там есть у нас уголок нашим таджик-афганцам, посвященный ветеранам боевых действий Ирака, ветеранам других военных конфликтов. Далее по плану у нас посещение памятника воинам-казахстанцам, погибшим на таджик-афганской границе, 17 воинам-казахстанцам, а также Отанана. Далее едем в офис. Там в офисе дадим пресс-конференцию, и сегодня в 1:30 на коллективный намаз, зухр, совершим намаз и дорогу, иншаллах.